Семей қаласының облыстық тарихи өлкетану музейі Алаш тақырыбына көп көңіл бөліп келеді. Ең үлкен залымызда Алаш идеясы тәуелсіздік тұғыры атты экспозицияның құрылуы осыған мысал. Музей ұжымы бұл экспозицияның мазмұнын байыту, әрі өздерінің білім қорын молайта түсу үшін ұлт мүддесі жолында жан аямай күрескен қайраткерлерімізге қатысты тың деректерді қалт жібермеуге тырысады. Кеше, яғни 2021 жылдың Наурыз айының 22-сі күні Facebook желісін шолып отырып Алаш танушы, Әлихан танушы ғалым Сұлтанхан Жүсіптің парақшасынан Әлихан Бөкейханның бұрын соңды қалың көпшілік назарына ілікпеген жаңа фотосуреті табылғаны жайлы Ақжолтай хабарды көзіміз шалды. Жазба авторының сөзі. Сүйінші Алаш азаматтары, Алталаш көсемі Әлихан Бөкейханның тағы бір жаңа фотосуреті табылды. Бұл жолы да тарихи фотоқұжатты әріптесіміз таяуда ғана Алаш тақырыбын зерттеп, насихаттауға қосқан үлесі үшін Қазақ Республикасына 100 жыл төсбелгісімен марапатталған ізденімпаз журналист Серікбол Хасан қазбалап жүріп тауып алыпты. Серікболға Алаш аруақтары атынан Алаш қайраткерлерінің сөзімен Тәңірі жарылқасын айтамын. Ал енді суреттің өзіне келсек, фотоқұжатта Омбы қаласында шыға бастаған ең алғашқы бейресми тәуелсіз Степной край газетінің ұжымы бейнеленіпті. Үшінші қатарда солдан оңға қарай төртінші тұрған жас Әлиханның бейнесі көзге оттай басылады. Егер Әлиханның Степной край газетінде Санкт-Петербор оқуы мен Тобыл экспедициясынан кейін Омбыға оралған 1895 жылдан 1897 жылға дейін қызмет істегенін ескерсек, бұл фотосурет 1895-1897 жылдар аралығында түсірілген болса керек. Әлихан ол кезде 29-31 жаста болатын. Ұлт көсемі Әлихан Бөкейханның жаңа суретінің табылуы қазақ елі үшін үлкен жаңалық, зор қуаныш. Бұл құнды суреттің дубликаты көп ұзамай музейіміздің Алаш идеясы тәуелсіздік тұғыры экспозициясынан орын табатынына сеніміміз кәміл. Баршаларыңызды шын жүректен құттықтаймыз. Жүрегімізде сақталған ұлт көсемінің бейнесі елімізді әрдайым алға жетелеп, жақсылықтарға бастай берсін.